Сырдария өзенінде су деңгейі күрт төмендеп кетті. Себебі 42 айынан бастап күні кешегі дейін Шардара су қоймасынан төмен қарай жіберіп жатқан судың көлемі секундына небәрі 30 текше метрді құрады. Су тапшылығына байланысты облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Бауыржан Шаменов мәлімдеме жасады. Айтуынша, облыс әкімдігімен республика премьер-министріне, сондай-ақ экология, геология және табиғи ресурстар министрлігіне Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан мемлекеттерімен Сырдария өзенінің төменгі ағысына су жіберу көлемін ұлғайту мәселесі бойынша келіссөздер жүргізу жөнінде ұсыныстар жолданды. Себебі мемлекеттердің су алу лимиттері мен Нарын Сырдария су қоймалары каскаданың болжамды жұмыс режимін келісу қажеттігі туындап отыр, деді Бауыржан Серікұлы. Қазанның 18-нен бастап Шардара су қоймасынан Сырдария өзенінің төменгі ағысына секундына 50 текше метр су тасталуда. Айта кету керек, жылына екі рет судың көлеміне байланысты халықаралық комиссия арнайы тексеру жүргізеді. Комиссия отырысының қорытындысы бойынша Сырдария өзен арқылы Қазақстан аумағына сәуір мен қыркүйек айларында 4 миллиард текше метр су келуі керек деп болжанған. Алайда биыл келісілген мөлшердің тең жартысы ғана жіберілген.